Сәуір айының үшінші сенбісі елімізде бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні. Бұл күні барлық аудан мен Орал қаласында көшеттер отырғызу шарасы өткізілді. Айта кетейік, санитарлық экологиялық айлық барысында қаланы абаттандыру, жасыл желектерді көбейту, көгалдандыру және тазалық жұмыстары қолға алынған болатын. Сәуір облыста санитарлық экологиялық айлық деп жарияланған болатын. Алғашқы 2 аптада тазарту жұмыстары жүргізілсе, енді тал-теректер егу қолға алынды. Бүгінге дейін бас шаһарда 2000 көшет отырғызылды. Әлі де жалғасып жатыр. Өткен сенбіде бұл шара қаланың бірнеше аумағында жалғасын тапты. Оған мемлекеттік қызметшілер де өз үлестерін қосты. Акциялар негізінде өзіміз үшін, баламыздың болашағы үшін, қаламыздың көркеюі үшін, тұрған ортамызды жайнатып, гүлдету үшін қаламыздың басқа да тұрғындарын осы акцияға қосылуын шақырамын. Негізінде біздің қала жасыл қалалардың бірі деп есептеледі ғой. Сондықтан ол үшін адамдардың үлестері негізінде мол болу керек. Өзіміздің үлестімізді қосуымыз керек. Орал жасыл қала атауына лайық болуға тиіс. Бір кездері аспанмен астасып, көлеңкесі жанға сая болған теректер ескіріп, шірей бастады. Кейбірінің құлау қаупі бар. Қазір бас шаһарда оларды кесіп, орнына жаңа жас көшеттер егіліп жатыр. Бұл бірінші кезекте тұрғындардың қауіпсіздігі үшін қолға алынған жұмыстарға оралдықтар оң баға береді. Аталарымыз айтып кеткен ғой, артта мал қалғанша тал қалсын деп. Осы тал мына ескі ағаштарды өзгертіп, ескіргендерін, қартайғандарын алып тастап жатыр, қиып тастап жатыр, көріп жатырмыз. Бәрі де қаланың тазалығы үшін, адам денсаулығы үшін. Енді игі іс жалғасын тауып, жалғаса берсін дегім келеді. Кезекті сенбілікте Орал қаласының бірнеше аумағында теректер егу жүргізілді. Маусымдық бұл жұмыстар аяқталғаннан соң халықтың демалысы үшін жаңа скверлер ашылып, ол аумақтарды да жасыл желекке бөлеу жоспарланған. Ал егілген көшеттердің одан әрі көктеп боялып кетуі бақылауға алынбақ. Өйткені талды жерге тыққанмен күтімі болмаса, оның одан әрі көктемейтіні рас. Үлкен көлемде егілген жерлерге, мысалға кешегіп, мынау Подшипный ауылына кетіп баратқанда, қиылыста ақпан айында егілген ағаштардың қасына, мен қазір айтып жатым, құдық қазыңыздар, сөз жерден жер асты құдығы болу керек. Біз жаңағы енді қайта-қайта көлікпен апарып су құю да оңай емес қой. Сондықтан сөз жерде құдық, сосын сөз жерге жауапты адам тағайындаймыз. Сондай үлкен-үлкен учаскелерге жер асты құдығы қазылады, су жаңағы құю мәселесіне қатысты. Ал қаланың ішіндегі шағын-шағын көлемдегі егілген жерлердің барлығына біз жаңа көлікпен апарып су құятын боламыз. Яғни бұның бәрі бақылауда болады. Бір күнде қаланың жасыл желегі бірнеше жүз түп терекке толықты. Ай соңына дейін олардың саны 2,5 мыңға дейін жеткізілмек. Бас шаһардың санитарлық тазалығымен қатар оның абаттандырылуы алға қойған міндеттердің бірі. Ақболат Мүстежабұлы, Юрий Сиров, Қалыбек Ақырап, Ақжайық жаңалықтары.